Анам менің ең жақын адамым. Өмірге мән беріп қарасам, сізден асқан аяулы адам да, сізден асқан байлық та жоқ екен, аяулы анашым. Жүрегімді жарып шыққан бар ізгі тілектерім өмірдегі ең қымбатты әрі ардақты адамға, сізге арналады. Әрқашан Алланың назарында, бақыттың базарында шалқып жүре беріңіз. Сізге сарқылмайтын денсаулық, таусылмайтын бақыт тілеймін. Арамызда бүгінгі күндей жарқырап, күлімдеп жүре беріңіз. Сізге деген алғысым да, махаббатым да шексіз. Әрқашан мына өмірге сән беріп, жылу таратып, мейірім төгіп, шуақ шашып жүргеніңіз үшін көп рахмет. Ардақты ана, сізге қажымас қайрат, зор денсаулық тілеймін. Ортамызда бақытқа кенеліп, күліп ойнап жүре беріңіз. Жүзіңіздегі мейірім нышаны кетпей, аналық бақытқа кенеліп жүре беріңіз. Гүлімдей құлпырып, әсемдік пенен әдеміліктің символы болып қала беріңіз. Көңіліңіз көктемдей көрікті болсын. Жанарыңыз әрдайым нұр шашып, жүздеріңіз күндей жарқырай берсін. Жан жүрегіңізде ертеңгі күнге деген сенім мәңгілік айнымасын. Сізге сәттілік пен шаттық серік болсын. Әрдайым жылы жүректі аналық абыройыңыз биіктей берсін. Шаңырақтың мерекесі, отбасының ұйытқысы, жанұяның жылуы болып жүре беріңіз. Маған арнап бар асауды жинадың, мейірімді жүрегіңді сыйладың. Әлем сенің табаныңда бас иер. Жан анашым, құтты болсын мейрам! Құрметті ана, сіздің 8 наурыз мерекеңізбен құттықтаймын және осы күнді жақсы өткізуіңе тілектеспін.